Лондонның Трафальгар алаңында өткен шеруде 50-ден астам адам қамалды. Мыңдаған адам 16-шы ғасырды өмір сүрген британдық жауынгер Гай Фоксты еске алу үшін жиналған болатын. Акцияға қатысушылар арасында маска киген жасырын тобының өкілдері отшашулар қолданып, тәртіп сақшыларымен қақтығысып қалды. Полицияның айтуынша, 3 адамнан оқ, қару, тағы 14-нен есірткі тәркіленген. Ал шерушілер сөз еркіндігін қолдайды. Олар сыбайлас жемқорлыққа қарсы шыққан. Мұндай шеру ақ астанасы Вашингтонда да өтті.